Ассаламу алейкум алтындарым, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге ең дәмді тәтті 5 минутта дайын болатын пайдалы салат түрін ұсынып келіп тұрмын. Ең алдымен осы фруктыларды біз бір данадан алып, жақсылап сыртынан тазалап, салатқа дайындаймыз. Бізге бұл жерде алма, мандарин, киви және банан. Соларды жақсылап араластырып, оларды турап, кубиктап, төртбұрыштап турап аламыз. Сырттарын жақсылап тазалап болғаннан кейін бізге бір дана үлкен алманың өзі жеткілікті. Осылай ыдысымызға салып аламыз және де анар, гранатты қосамыз. Енді біз салмасына кірісеміз. Бұл жерде бізде қаймақ 3-4 қасық және де не болмаса 2 қасық осындай сгущенка қосасыздар. Бұл жерде суы ағып, жаңағындай бөлектеніп кетпейді, өте жақсы өзінің структурасын ұстап тұрады және де өте дәмді. Осылай жақсылап салатымызға салып алғаннан кейін араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін таза ыдысқа саламыз. Ыдысқа салғаннан кейін біздің жаңағы гранатымызды, анарымызды үстіне әсемдеп өстіп себеміз. Астарыңыз дәмді болсын. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Айтолқын. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер.